Бір апта ішінде Павлодар облысында 148 қылмыс орын алды, оның 84% ашылды. Бұл ретте антирейтинг көшбасшылары алаяқтық бойынша 30, және ұрлыққа қатысты 41 дерек тіркелді. Кеш жарық эфирде дабыл бағдарламасы студияда. Дархан Бекешев, бүгін көретіндеріңіз. Ол мені ұрған жоқ, мен арыз жазбаймын. Тұрмыстық зорлық құрбандары болған нәзік жандар неліктен күйеулерін жауапқа тартудан қашқақтайды. Қоғамның өзекті мәселесі жайлы студияда сөйлесеміз. Әділдік қайда? Павлодарлықтар ішкі істер министрі Марат Ахметжановқа өздерін толғандырған сұрақтарын қойды. Екібастұздық жігіт төбелес кезінде адам өлтірген үшін 15 жылға түрмеге қамалуы мүмкін. Айыпталушының анасы әділдікті талап етуде. Бүгінде отбасы институтын нығайту бағытындағы жұмыстар жүйелі түрде жүзеге асып келеді. Дегенмен көпбалалы аз қамтылған және өмірлік қиын жағдайға тап болған отбасыларға көмектесетін орталықтар мен кеңселер қызметіне қарамастан тұрмыстық зорлық-зомбылық мәселесі өзекті болып отыр. Деректерде тыйылатын емес. Бүгінгі хабар барысында осы жайлы сөйлесеміз студиямызға. Павлодар қаласы жергілікті полиция қызметінің әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау тобының аға инспекторы Бақытжан Тұрсаринова келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Тұрмыстық зорлық-зомбылық бойынша ағымдағы жылы қанша дерек тіркелді? Енді өткен жылдармен салыстырғанда белгілі, енді пандемия кезінде өршіді. Жалпы қандай динамика байқалып отыр? Өсім бар ма деген сияқты? Жалпы биылғы жылды өткен жылмен салыстыратын болсақ, өткен жылы өздеріңізге белгілі, елімізде төтенше жағдайлар орын алғалы бері пандемия кезінде отбасындағы қарым-қатынастар аясында ерлі-зайыптылар арасындағы жаңағы қылмыстар, құқық бұзушылықтар деп айтамыз, осы құқық бұзушылықтардың шарықтап бірден өскендігі байқалады. Биылғы жылы осы пандемия аяқталғалы бері бұл өсім, мысалға 2009 жылғы көрсеткіштерімізбен бүгінгі күні пара-пар сай өз қалпына түсті деп айтуға болады, біраз төмендегені байқалады. Соның ішінде айта кететін болсақ, әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша жауапкершілікке 1061 жаңағы отбасындағы азаматтардың азаматшаларына жаңағы зәбір көрсету барысында толтырылған хаттамалар саны жаңағы 1061-ге жаңағы жеткендігі байқалады. Бұл төмендегені байқалады осындай көрсеткішпен. Сонымен қатар қылмыстық кодекс бойынша жаңағы 107-106 баптар бар бізде жаңағы. Осы баптар бойынша қылмыстардың төмендегені байқалады. Бұл да мысалға өткен жылы 19 қылмыс жаңағы отбасындағы ерлі-зайыптылар арасында 19 қылмыс жасалса, биылғы күні жаңағы 17 қылмысқа төмендегені байқалады. Жалпы айта кететін болсақ, сонымен қатар жаңағы отбасындағы азаматшасына, жаңағы балашағасына қысым зәбір көрсеткен азаматтарға, жаңағы азаматтық некедегі жаңағы жолдастарына қатысты бізде учаскелік полиция инспекторларымен жаңағы азаматшаларын қорғау мақсатында жаңағы қорғау нұсқамасы деген бар. Бұл қазір алдағы уақытта толығырақ айтып кетемін. Жалпы осы қорғау нұсқамасы шығарылады учаскелік полиция инспекторларымен. Бұл қорған ұсқамасының саны бүгінгі күні 1505-ге жетіп отыр. Енді көбіне бұндай жағдайларын орын алуына не болып, не себеп болып жатады? Мысалға, көп жағдайда ішімдік ішкен деп айтып жатады. Бұған дейін мысалға біз пандемия кезінде бұл көрсеткіштердің өскендігі, яғни жаңағы азаматтардың, азаматшалардың көбінің жаңағы жұмыссыз қалуы бірден бір себеп болса, сонымен қатар жаңағы алкогольдік ішімдіктеріне екі тараптың бірдей ден қоюлары себептердің бірі болып табылатын. Сонымен қатар жаңағы жайсыз отбасылар деп айтамыз, жағдайы жасалмаған, жайсыз аз қамтылмаған отбасыларда осындай жаңағы себептері осы деп айтатынбыз. Ал мысалға бүгінгі күнде оның барлығы жаңағы жайсыз отбасыларда емес. Біздің тарапымызға, біздің бөлімшемізге мысалға көбінесе жағдай жасалған азаматтардың да жаңағы келіп, арыз түсіріп шағымданулары осы күнде мысалға көптеп байқалады. Бұл жерде жаңағы жағдай жасалған отбасылардың ең басты, бүгінгі күндегі ең басты мәселесінің бірі бұл жаңағы отбасындағы жаңағы қаражаттың жетіспеуі осы күні. Сонымен қатар жаңағы үйлерін жаңағы тұрып жатқан, сонымен қатар ортақ
жинағы мүліктерін, жинағы несиеге алуы, соны жинағы өзара бөлісе алмауы. Сонымен жинағы осы жылы көп азаматшалар өзара келіспегендіктен жинағы ажырасуға дейін барып жатады. Мысалы, бірден бір себебі жинағы жұмыссыздық, мысалы, екі тараптың бірі жинағы азаматшасы, мысалы, декреттік демалыста болуы мүмкін. Жинағы сонымен жинағы тәуелді өзінің азаматына тәуелді болып, жинағы қаражат жағының болмауына. Соның бір себебі осы да болып табылып жатыр бүгінгі күнде. Тағы бір айта кететін жақ, енді осы полиция оқиға орнына осындай жағдай болды деген кезде келген сәтте зорлық-зомбылық көрген әйелді көреді, бірақ ол кісі көп жағдайда шағымданудан бас тартып жатады. Қаншалықты жиі кездеседі бұндай мәселелер жалпы? Енді қорқыныш себеп бола ма, әлде не себеп болып жатады? Неге мысал үшін әлге? Әрине, ондай мысалға қылмыс немесе жаңағы құқық бұзушылық орын алған сәтте ең алдымен бұл жерге жаңағы кезекшілік топтағы жаңағы полиция қызметкерлерімен жаңағы жедел түрде бұл шағымдар, жаңағы арыздар қарастырылады. Сонымен қатар ең бастапқы сатыда учаскелік полиция инспекторларымен үлкен жұмыс жүргізіледі. Жаңа талқылап, барлығын таразылап алғаннан кейін жаңағы көбінесе азаматшалары, сіздің сөзіңіз бойынша арыздан бас тартып жатады. Яғни ешқандай шағым жоқ. Шара, ешқандай жаңағы өзара келісіп, кейін бітімгерлікке келіп аламыз. Әзірше жаңағы ештеңеден бәрінен бас тартамын деген азаматшалар көбінесе сондай пікір білдіріп жатады. Жиі кездеседі. Кейін бұның бірден бір себебі жаңағы әуелі жаңағы заңның толыққанды жаңағы құқықтық жағын азаматшалардың білмеуі. Сонымен қатар жаңағы өзіне деген сенімсіздік, тағы да бір жағы бұл жаңағы қорқыныш, үрей жаңағы қорқынышының. Сонымен қатар біздің тарапымызға осындай әйел азаматшалар бастапқы бетте жаңағы арыздан бас тартып жатады, ал кейін су басылғаннан кейін, бір-екі күннен кейін сабалап жаңағы ойын біраз әйтсе де жазамын. Әйтсе де, жаңағы кейін кешіктіріп босын арыз жаңағы азаматы, мысалға бір рет қол көтерген азамат ол екінші рет те көтереді, сондықтан кейіннен барып жаңағы арыз түсіріп ататын азаматшалар болады. Ондай бар. Бұл жағдайдан мысалға әлгі зорлық-зомбылық көргенде мысалы үшін әлгі денесінде іздер қалуы мүмкін, жарақат алған қалдықтары мүмкін, қалай бұны бекіту керек пе, қандай кеңес беруге болады бұндайды? Әрине, мысалға жаңағы сіз айтып тұрғандай, егер дене жарақаты болып жаңағы азаматша жаңағы зорлық-зомбылық көрген болса отбасында, бұл бірден бір жаңағы азаматының қол көтеріп жаңағы денесінің қандай да бір мүшесіне жаңағы зақым келтіруі болып табылады. Бұл кезде әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 72-де жаңағы 2 деген бабы бар, бұл ұрып соғу деп белгіленген. Бұл бап бойынша дереу учаскелік полиция инспекторларымен жаңағы сот медициналық сараптамасы тағайындалады азаматшаға. Бұдан кейін жаңағы бұл сот медициналық сараптамасын шығарылғаннан кейін бұл жаңағы бір жұма немесе жаңағы екі жұмадай уақыт күттіруге тура келеді. Содан кейін жаңағы азаматын материал жинап учаскелік полиция инспекторымен жаңағы сот тарапына өткізіледі. Бұл сол кісілердің қарауымен жаңағы қамауға дейінгі алуына дейін жаңағы шаралар қолданылады. Бұл жерде жаңағы көбінесе азаматшалары, біздің тарапымызға жүгінген азаматшалар осындай қысым көргеннен кейін жаңағы отбасынан кетіп жатады. Біраз уақытқа жаңағы ақыл есін жинап алуға, жаңағы денсаулығын қалпына келтіріп алуға. Бұл жағынан жаңағы бізде бейімде орталықтар бар, сол жерге орналастырылып жатамыз. Айтып кеттіңіз, енді жаңа жарақат, денесіне жарақат болып қалса, мысалы үшін, егер де сондай оқиға орнына келген полиция, мысалы үшін, мен арыз жазудан бас тартамын деп айтып жатса, бірақ дене жарақаттар байқалып тұрса, шара қолдануға болады ма, әлде арыз жазылмаса, бұл өзім құлап қалдым деп сылтау айтып құтылу жайттар болып тұр? Бұл жаңағы біздің тарапымыздан учаскелік полиция инспекторлары жаңағы барлық жағынан жаңағы азаматшаға түсіндіруге тырысады. Мысалға сот медицина жаңағы сараптаманы өтуінің қаншалықты қажет екендігі туралы, көбінесе жаңағы учаскелік полиция инспекторларының осындай профилактикалық жұмыстарынан кейін көбінесе азаматшалар өтіп жатады, тағайындап жаңағы өтіп жатады. Айтып кеттің, жаңа бейімде орталықтар бар екен. Жалпы біздің өңірімізде қанша ондай мекемелер бар, қаншалықты өзекті ол жерге жүгінушілер саны көп пе деген сияқты, қандай көмек көрсетіледі ол жерде? Әрине, біздің Павлодар қаласында
Бұған дейін, мысалы, Камзина 21 мекен жай бойынша, анамен тұрғын үйсіз қалған, жайсыз қалған, анамен баланы бейімдеп оңтайландыру орталығы болатын. Бұл қазір біздің акимат тарапынан, мысалы, әкімшілік тарапынан көрсетілген көмектің арқасында бұл ғимараты жаңа ғимаратқа ауыстырылып, жаңа мекен жайда Осипенко 5 мекен жайы бойынша үлкен екі қабатты үлкен ғимаратқа орналастырылды. Бұл жерде, мысалға, ескі ғимаратта Камзина 20-да 5 азаматша бір жаңағы бөлмеде балалармен бірге бір жерде тұратын болса, ал жаңа ғимаратта қазір толыққанды жағдайлары жасалған. Әр азаматшаның өзінің, мысалға, 3 баласы бар ма, 3 баласына шағымдалған бөлмемен жаңағы холодильнигі бар, үстелі бар, кішкентай баласына бесік кереуеті бар, барлығы қарастырылған. Сол жерде сондай бөлмелер ұйымдастырылған. Ол жерде бала бақшаға дейін жаңағы өз жағдайларын жаңағы тігін несі бар жеке уақыттарын өткізетін барлық жағдайлар жасалған. Бұл жерде 5 мезгіл жаңағы тамақпен қамтамасыз етеді. Сонымен қатар жаңағы жұмысқа ұйымдас жаңағы орналастыруына жаңағы бұл жердің адамдары көмек көрсетеді. Сонымен қатар бұл жерге жаңағы бейімде орталығына түскен азаматшалар жан жақты көмек көрсетіледі. Бұл жаңа ең бастысы медициналық көмек. Содан кейін заңгерлердің көмегіне жүгіне алады. Әлеуметтік көмекшілердің көмегіне, сонымен қатар психологтың көмегіне тегін жаңағы жүгіне алады. Биылғы жылы біздің тарапымызбен мысалға 18 әйел азаматшаны орналастырылды. Бұл орталыққа, бұл жерде жаңағы құжаттарын рәсімдеу, жаңағы ажырасуға актілерін дайындау барлық жұмыстар тегін көрсетіледі осындай азаматшаларға. Өздері қанша уақыт қалайды сол жақта? Қанша уақыт бұл жерге орналасқаннан кейін бұл әйел азаматшалар мысалға бұған дейінгіде өмірлерін сүре береді, жұмыстарын ары қаратай жалғастырады, балалары жаңағы сол ғимаратқа жақын жерде орналасқан мектептер мен балабақшаларға ұйымдастырылады. Ал жаңағы төменгі жастағы балалары бұлар сол жердің жаңағы балабақшасына орналастырылып сол жерде қарауда болады. Енді заң жүзінде жалпы осындай тұрмыстық зорлық-зомбылыққа қатысты қандай жауапкершілікке тарту көзі тетіктері бар? Бұл ретте айтып кеттіңіз, әкімшілік жаза деп, ал ең қатал жаза қандай болуы мүмкін және де жалпы қылмыстық жауапкершілікке тарту үшін міндетті түрде бұл ауыр қылмыс болып кетуі мүмкін бе, қалай жалпы? Жалпы бізде ең бастапқыда біздің елбасымызбен 2004 жылы осы отбасындағы зорлық-зомбылық мәселесі өзінің жолдауында, үндеуінде осы мәселені қозғаған болатын. Кейін 2015 жылы 29 желтоқсанда арнайы осы отбасындағы зорлық-зомбылыққа қатысты Ішкі істер министрлігімен 1097 жаңағы бұйрығы шығарылған болатын. Бұл бұйрықтан кейін 2009 жылы жаңағы тұрмыстық профилактикасы заңы, жаңағы айтып кеттім ғой, осы тұрмыстық профилактикасы заңының ішінде жаңағы 20-шы бап бар, қорғау нұсқамасын шығару дегеніміз бар. Сонымен қатар жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінде бұл 461-ші бап бар, осы қорғау нұсқамасының талаптарын бұзған азаматтар жаңағы осы 461-ші баппен жауапқа тартылады. Сонымен қатар қылмыстық кодекста бізде жаңағы отбасындағы өзара кикілжіңдер арасында пайда болған жаңағы қылмыстардан кейін, мысалға, ол жаңағы бір-біріне пышақ салу болуы мүмкін, жаңағы әйел азаматшасына жаңағы ауыр дәрежеде неден жарақаттарын келтіру болуы мүмкін. Осындай қылмыстардан кейін бізде 106-107 бұл жаңағы дене дәрежесіне келтірілген жаңағы ауырлық денесіне келтірген жаңағы қысымның жаңағы ненің дәрежесіне байланысты. Бұл барлық жаңағы 106 баппен де 107 баппен де сонымен қатар жаңағы зорлық болсын, жаңағы 120 бап қылмыстық кодексте көрсетілген, бұл баптардың барлығының шешімі сотпен қаралады. Сотта талқыланып, жаңағы екі жақ тараптың жаңағы несімен, қатысуымен сотта өтеді. Бұл жерде жаңағы бас бостандығына шектеуге дейін жаңағы жаза тағайындалады. Бұл барлығы сол адамдардың мысалға құзырында сабасу. Енді соңғы сұрақ, осы полицияға жүгінген кезде көп жағдайда осы тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандары телефон арқылы хабарласу кейде көп жағдайда қиын болып жатады. Яғни сол азаматта күйеулермен бірге тұрып жатқан кезде дер кезінде, яғни толыққанды мәселе жайлы жеткізу қиын болып жатады. Мысалы үшін
қандай тетіктер бар осындай мәселе туралы айтып жеткізетін уақытында осындай зорлық көріп жатырмын деген жайлы қандай тетіктер ойластырылған қазіргі таңда? Бізде сіздер білесіздер күннен күнге жаңағы осы мәселеге қатысты көптеген жаңағы ішкі істер министрлігі тарапынан да сонымен біздің әкімшілік тарапынан да көптеген көмектер көрсетіліп жатыр. Соның бірден бірі жаңағы дабыл көмек батырмасы дейміз. Бұл жаңағы біздің қаламыздың бірнеше жерінде орналасқан, мысалға Батыр мол ойын сауық жаңағы ғимаратының маңында, сонымен қатар Ертіс жағажайында бізде қоғамдық жерде жаңағы жұрт көп шоғырланатын жерлерде осындай батырмалар тұрғызылған. Бұл жерде мысалға бұған дейін сіздер білесіздер, бізде полиция департаментіне де полиция басқармасына да қарасты жедел басқару орталығы бар. Барлық осы шақыртулар, барлық жаңағы қысым көріп жатқан 102 каналына түскен шақыртулар осы жедел басқару орталығына өтеді. Осы кезде мысалға бұған дейінгі жылдары мысалға 102-ге хабарласып полицияның көбеңін мысалы бір 10 минуттай 15 минутқа дейін уақытта тосып қалатын. Ал бүгінгі күнде жаңағы смартфон телефондарында да бұл батырманы жаңағы желіден жүктеп алып қолдануға болады. Оны біз жаңағы теледидар арқылы, радио арқылы бүкіл жерде түсіндірме және дәрістер өткізіп жүрген жерлеріміздің бәрінде айта жүреміз. Бұны басқан мезетте жаңағы зәбір көрген азаматша жаңағыны басып, оған міндетті түрде жаңағы өзінің кім екенін, қай жерде екенін, не болып жатқан бүкіл мәселені түсіндірудің қажеті жоқ. Осыны жедел бұл жаңағы батырма басылғаннан кейін жедел сигнал жаңағы жедел басқару орталығынан түсіп, жаңа қай жерде екенін, мысалға шетелдегідердей, қай жерде екені барлығы анықталып, 3-4 минут көлемінде жаңағы көмектің, мысалы полиция қызметкерлерінің келіп жаңағы көмек көрсетіп жатады. Сонымен қатар жаңағы смартфон желісі дедім ғой, осы кең тарап соңғы кезде жаңағы біздің бейнероликтер бар жаңағы трамвайда, сонымен қатар қаламыздың үлкен LED экрандарында осы жөнінде түсірген бейнероликтеріміз бар. Азаматтарға жеткілікті түрде мысалы хабарлап айтып жатырмыз. Айтып кеттіңіз, енді осындай жаңашылдықтар бар, жалпы соның арқасында мысалы үшін тұрмыстық зорлық зомбылық деректерін анықтау жайттар болды ма? Жалпы мысалы үшін телефон арқылы хабарласпаймын, басқаша жолдар арқылы? Бізде көбінесе осындай қысым көрген әйел азаматшалардың бағана айттық, көбінесе қорқып жаңағы өздеріне деген сенімсіздік арқасында, заңды білмеулерінің арқасында жаңағы қорқып арыздан бас тартып жатады, бірақ күнде қысым көргендіктен хабарласпайды. Бұндай мезетте көбінесе бізде жаңағы көршілері, туыстары, иә, өздері хабарласпаса да осындай адамдардың да көмегі басым. Сонымен қатар бізде жаңағы әрбір тұрғын үй, бүгінгі күнде әрбір тұрғын үйдің жаңағы басшысы үйдің учаскелік полиция инспекторларымен жаңағы WhatsApp желісі арқылы бір топ құрастырылған, әр үйдің жаңағы басшылары учаскелік полиция инспектор. Осындай үйдің басшылары арқылы осындай хабарламалар да жиі түсіп тұрады. Дереу жаңағы учаскелік полиция инспекторларымен шара қолданып жатамыз. Жақсы, қояр сауалдарымыз осымен тәмам. Енді сіздердің қиын жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Келіп уақытыңызды бөлген үшін алғыс айтамыз сізге. Рахмет. Ал біз бағдарламамызды жалғастырамыз, алда бір апта ішіндегі жаңалықтарға шолу. Павлодар облысында жоғалып кеткен екі балықшының денесі табылды. Мамырдың 11-і Ақсу қаласы маңайындағы Ертіс өзені каналдарының бірінен 61 жастағы тұрғынның денесі табылды. Төтенше жағдай департаментінің хабарлауынша, ер адам сәуірдің 12-сі балық аулау кезінде жоғалып кеткен. Осы жағдайға ұқсас оқиға Алғабас ауылында орын алды. Өзеннен құтқарушылар 63 жастағы тұрғынның мәйітін алып шықты. Төтенше жағдай департаменті ер адамның 8 мамырда балық аулау кезінде жоғалғанын атап өтті. Төбелес кезінде адам өлтірген екібастұздыққа 15 жылға дейін темір торға қамалу қаупі төніп тұр. Естеріңізге сала кетейін, бұған дейін айыпталушының анасы әлеуметтік желілер арқылы қылмыстық істің әділ қаралуын талап еткен еді. Әйелдің айтуынша, оның 3 баласы бір топ жігіттен қорғанған, ешкімді өлтіргісі келмеген. Сотта материалдарды зерттеуге кірісіп, куәгерлерден жауап алды. Тергеу нұсқасы бойынша екібастұз тұрғынын қасақана өлтірген ер адам өлімге әкелген пышақ жарақатын алған. Айыптаушы тарап сотталушы пышақты нақты мақсатпен алған деп санайды, алайда айғақ затты таппады.
Амир Миралиевке дене жарақатын салғаннан кейін ол қылмыстық әрекетім соңына дейін орындалды. Миралиев өлді деген оймен Амиров М. Амиров Д. Сонымен бірге Амирова Амен бірге Hyundai Odyssey маркалы көлігімен қылмыс орнынан ізін суытқан. Сотталушының туысқандары оның адам өлтірем деген ниеті болған жоқ дейді. Айыпталушының анасы ол сол жерге кіші ұлын ұрып тастаған үшін барды дейді. Ағайындылар сөйлесуге келген. Алайда ондағы бір топ бала бірден жабыла кеткен. Они напали на нас, их было 15. Бізге 15 бала жабылды, барлығы іші балған. Біз бірден полицияға бардық, олым да барды. Төбелес болып бізге жабылды, сол кезде пышақ сілтегенін, алайда ол жігіттің тірі ме жоқ па екенін білмейтінін бірден айтты. Сотталушы өзі кінәсін жартылай мойындады. Ол сот отырысында төбелес кезінде қолына пышақ алған жоққа шығармады. Алайда оны қорғану үшін қолдандым дейді. Дегенмен асыра сілтеген 28 жастағы жігіттің туысқандары бапты ауыстыруды сұрайды. Балдарда полиция өз үйінде қарасора өсімдігін, яғни каннабис өсірген тұрғынды қолға түсірді. 39 жасар ер адам үйінің аумағындағы жерге, шелектерге және басқа да контейнерлерге отырғызылған он қарасора талы табылды. Белгілі болғандай, шаңырақ астында нағыз ботаникалық бақша ұйымдастырылған. Тінту кезінде ауа айналымы мен суаруға арналған арнайы құрылғылар, рефлекторы бар жарықтандыру шамы, термометр, қарасора өсірілген ыдыстар, тыңайтқыштар мен тұқымдар табылды. Дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Күдікті тыйым салынған өсімдікті тек жеке қажеттіліктер үшін өсіргенін түсіндірді. Десе де қолданыстағы заңнамаға сәйкес ол 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ішкі істер министрі Марат Ахметжанов Павлодар қаласында өңір тұрғындар алдында есеп беру кездесуін өткізді. Облыс азаматтары еліміздің бас тәртіп сақшысына өздері мазалаған сауалдарын қойып, жиын қаясында өзекті мәселелерді көтерді. Марат Ахметжанов Павлодар облысында қылмыстық құқық бұзушылықтардың тіркелуі азайғанын айтты. Оның ішінде адам өлтіру бойынша қылмыс екесе азайған. Өткен жылы осы кезеңде 27 адам өлімі тіркелсе, биылғы көрсеткіш 13. Халықтың құқық қорғау органдары өкілдеріне деген сенімі жоғары болуы тиіс деп атап өтті еліміздің бас сақшысы. Жаңа полиция халыққа қорған болуы тиіс. Жаңа полицияның функциясы сол, міне, жаңағы халықпен бірге болып, халықтың қорғаны болу. Қалқаны болу. Әрине, полицияның қолында қалқаннан басқа шоқпар да бар. Ауыл шоқпарды осы халықтың мазасын алып отқасын, берекесін алып отқасын. Мынау біздің қоғамға қауіп төндіріп отырғандарға жұмсауымыз керек. Сонда міне сенімді, сонда беделді полиция болады. Кездесу барысында азаматтар негізінен мал ұрлығы, алаяқтық, қылмыстық істердің ұзақ тергелу бойынша шағымдары мен ұсыныстарын жеткізді. Бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерімен кездесу кезінде ішкі істер министрі Павлодар облыстық полиция департаментінің бұрынғы басшысы үстінен қозғалған қылмыстық іс туралы да айтты. Ол қылмыстық іс біздің өндірісте емес, сондықтан мен оны толық былай айтуға құқымда жоқ шығар. Бірақ та мен ондай бетті дәлелдеймін, ол қылмыстық іс қозғалды, іздеу салынды, санкция бар. Тергеу сотының санкциясы сол мынау біздің бюджеттің ақшасын жымқырды деген. Министр жұмыс сапары барысында жергілікті полиция департаментінің патрульдік бекет қызметкерлерімен, учаскелік инспекторлармен кездесетінін жеткізді. Сондай-ақ Марат Ахметжанов есеп беру кездесуінен соң бірқатар азаматтарды шешімін таппай жүрген жеке мәселесі бойынша қабылдайтынын атап өтті. Балдарда өрт шыққан көп қабатты үйден 20 адам эвакуацияланды. Оқиға Естай көшесі 142 мекен жайында орын алған. Тілсіз жау электр сымының тұсқақ тұйықталуынан шыққан. Зардап шеккендер жоқ. Көршілер өміріне қауіп төндірген пәтер иесіне әкімшілік хаттама толтырылды. Құтқарушылар келген соң тағы 9 адамды шығарған, оның ішінде 4 бала бар. Жалпы оқиға орнына жеке құрамның 27 адамы мен 7 техника жұмылдырылды. Аймағымызда өндірісте тек 4 айда 25 жазатайым оқиға тіркелген, салдарынан 14 азамат ауыр жарақат алды. Барлық жағдайда жұмыс беруші кінәлі деп танылған. Бұл туралы өңірлік еңбек басқармасында мәлім етті. Өңірімізде жұмыс орындарында болған жазатайым оқиғалар аз емес. Көп жағдайда заңнамаға сәйкес өтініштерсіз өндірісте тексеріс жүргізе алмаймыз дейді еңбек басқармасының басшысы. Дегенмен жұмысшылардың қауіпсіздігі үшін бұзушылықтарды жоюға тырысудамын.
Жартай бұрын бізге жөнделіп жатқан нысанның жанынан өтіп бара жатқан азамат адамдар биіктікке белбеусіз, каскасыз жұмыс істеп жатқан туралы жазды. Заң бойынша тексер жүргізе алмадық, алайда кәсіпорынмен жұмыс істедік. Барлық бұзушылықтар жойылды. Азаматқа жазбаша алғысымызды білдірдік. Бас еңбек инспекторының айтуынша, жұмыскерлердің қауіпсіздігін сақтау үшін кодекске күрделі өзгерістер енгізілмек. Бұл құрылыс саласына да қатысты болмақ. Бұдан бөлек жалақы мәселесіне де тоқталды. Ең төменгі жалақы шағын бизнесте. Ірі кәсіпорындардың барлығы дерлік қазіргі таңда жалақыны көтерді. Соңғысы ол кастинг болатын. Олар да көтерді. Мәселе тек шағын бизнестермен. Шағын бизнесте жалақының төмен болуымен қатар төленбейтін жағдайларда бар, дейді басқарма басшысы. Ал ірі кәсіпорындарда мұндай мәселе жоқ. Біздің бағдарламамыз осымен тәмәм. Сенбі күндері кешкі 21:40-та заң мен қылмыс аясындағы барлық тақырыптарға шолу жасап, білікті маманның кеңесін алыңыздар. Сіздерге қатысты құқық бұзушылық деректері орын алған жағдайда хабарласыңыздар. Редакция телефоны 55 76 40. Амандықта кездескенше.